Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндер. Мұса Жәлел көшесінің тұрғындары орталыққа шығатын жалғыз жолдың сапасына наразы. Балқашта гараж паналаған қарияға жергілікті атқарушы билік өкілдері көмекке келді. Қарияның қазір жағдайы қалай? Дәстүрді дәріптеу ұлттық құндылыққа деген құрмет. Қайрат ат және ұлттық спорт мектебінде ашамай дәстүрі көрсетілді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Көктем келіп күн жылына бастаса, Мұса Жәлел көшесінің тұрғындары даурға бастайды. Себебі жол деген аты болмаса, батпақтан көз ашпаған жердің көшеге лайық сипаты жоқ. Күннің көзі жылығалы, көшедегі кілкіген қардың ерітіндісі жаяу түгіл көлік жүргіншілерінің мазасын әбден қашырған. Неше жылдан бері мәселенің шешімін таба алмай жүрген қалалықтар редакциямызға хабарласқан болатын. Мәселенің мән-жайын толығырақ тілшіміз тарқатсын. Вот так вот наш акимат работает, что машины проваливаются. Батпақ қайналған бұл жол Мұса Жәлел көшесін тұрғындары үшін орталыққа жетуге мүмкіндік беретін жалғыз ғана даңғыл. Күн сайын тұрғындар лай су мен балшыққа тізеден батып діттеген жерлеріне жете алмайды ал. Қыстың күні тізеден келетін қармен күрессек, көктемде балшық пен жазда шаммен арпалсамыз дейді өзін Уәкила Нығметова деп таныстырған әйел. Жерде тұру өте қиын, өйткені мына жердегі тайырдың қасындағы жол зональный көшедегі су басып кетеді деп. Су басып кететін дегенде жаңағы жаңбыр күндері су толып кетеді, осы былай мына есік алдын бәрін су басып кетеді, және де мына көктем болғанда да соны балаларды мектепке апара алмаймыз. Өзіміз жаңағы далаға шыққанда, жұмысқа кеткенде де қолымызға жаңағы не аяқ киім алып жүреміз, өйткені резиновый сапоги киюге тура келеді, өйткені оны кимесек жаңағыдай батып кететін түріміз бар. Тұрғындар әкімшілікке бірнеше рет өтініштер жазған, алайда олардан ештеңе де шықпаған көрінеді. Айтқан акиматқа жаздық, біздерден қол жинап, біздерге бәріміз қол қойғанбыз жаңағыдай арыздарына. Сондай мәселе енді. Зональная көшесі бойындағы ойық шұңқырлар жаяу жүргіншілермен қоса жүргізушілерге де кедергі келтіреді. Дорог нету. Не знаю, что они думают, куда они эти деньги идут, кому. А мы должны запчасти покупать за свои деньги. Чтобы более ездить нельзя по этой дороге, да не знаю, что тут. Одни ямы, вон, машины бьем, вот тебе и все, что тут будет. Бьем машины, ремонтируем, и вот. Аталмыш мәселе төңірегінде біз әкімшіліктен жауап алуға тырыстық. Алайда жергілікті билік бұдан басқа мәселе көптігін айтып, жауап беруден жалтарды. Тобықтан су тізеден лай кешкен тұрғындар енді үкіметке шағымданамыз деп отыр. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өткен хабарымызда Балқаш қаласының 62 жастағы тұрғынының немерелерімен бірге көлік тұратын гаражды паналап жүргенін айтқан болатынбыз. Аталған мәселе бойынша ақпарат құралдары да жарыса жазған еді. Арада көп уақыт өтпей жатып, жергілікті әкімдік тарапы қарт зейнеткерге көмектесуді өз қолдарына алыпты. Қазір тұралап қалған отбасының жағдайы едәуір жақсарып қалған. Естеріңізге сала кетейік, Балқаш қаласының тұрғыны Хания Шакирова үш немересімен бірге 9 айдан бері гаражда тұрып келген. Осыдан 5 жыл бұрын жамбасын сындырып, жұмыс істеу қабілетінен айырылған қартаже құжаттардың жоқтығынан зейнетақы да алмаған еді. Біз де аталған отбасының жағдайын айтып құзырлы мекемелерге хабарласқан болатынбыз. Арада көп уақыт өтпей жатып, жергілікті әкімшілік тарапы жағдайды толықтай өз бақылауына алыпты. Біз оқушыларды кризис центрге алып келдік. Кризис центрден орын бердік. Бір бөлмені ол жерде ыстық тамағы бар, кәсіпкерлер бәрі холодильникті толтырып берді, тігінген үстеріне киім, киім кешек бердік. Енді жұмысқа проблема жоқ, жұмысқа тұратын болды. Ал жұмыс қамымен Астанаға кеткен балалардың анасы қазіргі таңда Балқаш қаласына қайтып оралған. Тағдырдың қыспағына тап болған жас ана Назия Шакирова да көрсетіліп жатқан көмектің бәріне разылығын жеткізді. Основной проблемам со документом мой, со документом жверды, Қарағандыға жверды. По правам человека. Енді соны ответін тасотырмыз. Ответі кесім, соны нетеміз ғой. Ал балалар жағы, үй жағын, әлеуметтік жағына қандай көмектер? Енді анда неден, телевизордан көрген үткен спонсорлар хабарласып нетіп жаттыр. Бір екі адам ғана келді, така.
біреу ақшалай берді, біреу қазық бұлай әкеп берді. Қазіргі таңда зейнет жасындағы Хания Шакироваға жергілікті емхана арнайы ем алу үшін Қарағанды қаласына жолдама берген. Ал кішкене Айша мен оның анасы кризистік орталықта жұмыс мәселесі шешілгенше тұратын болады. Әкімшілік тарап алдағы уақытта құжаттар жағы оңды шешілетін болса, балалардың анасын жұмыспен қамтып, үй мәселесінде бір жақта қылып береміз деп отыр. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Бұрынғы премьер-министр Серік Ахметов ісі бойынша соңғы фигурант бостандыққа шығатын болды. Сот алқасы металлургия, металл өңдеу индустриалды паркі компаниясының экс-директоры Болатбек Ысқақовтың мерзімінен бұрын шығу өтінішін толықтай қанағаттандырды. Болатбек Ысқақовтың өтелмеген 1 ай 23 күні қалыпты. Қазір сотталушы АК-159-1 түзеу мекемесінде жазасын өтеп жатыр екен. Сот үкімі әлі заңды күшіне енбеді. Бұрынғы премьер-министр Серік Ахметовпен бірге сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иелену бабы бойынша 1.5 жылға сотталған болатын. Ал ақпан айында Болатбек Ысқақов рақымшылыққа ілігіп, жазасының 1/4 қысқартылған еді. Сам обратился к осужденному Искакову Болатбеку Жумабековичу. Сотталушы Болатбек Искаков Жумабекову мерзімнен бұрын бостандыққа шығу туралы өтініші қанағаттандырылды. Енді сотталушы пробациялық бақылауда болады. Оған тұрғылықты жер алу в виде 1 года 6 месяцев лишения свободы сокращено на 1/4 срока наказания. Өзгеде жаңалықтар жөнінде шетелдік дәрігерлер өз тәжірибелерімен бөлісті. Денсаулық сақтау саласындағы халықаралық әріптестік бағдарламасы аясында Белоруссия елінен келген мамандар қарағандылық әріптестерін медицина саласындағы тың жаңалықтармен таныстырды. Белоруссияның Гродно қаласынан келген медицина саласының үздіктері арқа аймағына алғашқы рет келіп тұрған жоқ. Біздің елдің тарапынан бірінші шақыртуды 2010 жылы алған шетелдік мамандар сол уақыттан бері өз білгендерін қазақстандық дәрігерлермен бөлісіп келеді. Өз кезегінде еуропалық қонақтар да қарағандылық ақ халаттылардың өз ісіне шебер екенін жасырмады. Мы обсуждаем актуальные вопросы акушерских ситуаций. Біз Қазақстандағы сапар барысында гинекология саласындағы тың жаңалықтармен, емдеу әдістерімен бөлісеміз. Негізі біз қарағандылық дәрігерлерді үйретеміз деп келгенбіз. Бірақ бір айта кетерім, бұл жақтың мамандары өте білікті. Сондықтан үйретемізден гөрі тәжірибе алмасамыз деген дұрыс шығар. Шетелдік делегация бір апта бойы қарағандылық әріптестерімен жүкті және босанатын әйелдердің нәрестелердің денсаулығына қатысты семинарлар мен тәжірибелік сағаттар жүргізеді. Сондай-ақ асқан біліктілікті қажет ететін реанимациялық көмек көрсету, акушерлік патология және алдын ала диагноз қоюда едәуір тәжірибесі мол мамандар бар білгендерін ортаға салды. Қарағанды облысы бойынша денсаулық сақтау басқармасының қолдауымен 13-17 наурыз аралығында Қарағанды облыстық клиникалық ауруханасында халықаралық мастер-класс өткізіп жатырмыз. Халықаралық мастер-класстың бас тақырыбы акушерлік жағдайлардағы шұғыл жағдайлар және септикалық шок. Бұнда 32 адам өз біліктіліктерін арттырып жатыр. Айта кетейік, Беларусия елінің мамандары Қарағандыдан басқа еліміздегі 5 қаланың дәрігерлерімен семинарлар өткізбекші. Сондай-ақ осы сапары барысында бірқатар ауыр диагнозды емделушілерге арнайы кеңестер береді деп жоспарлануда. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Теміртаулық суретші Лаура Байшоқанованың есімі Гиннестің рекордтар кітабына жазылуы мүмкін. Ол Қазақстан және шетелдік әріптестерімен бірге танымал сәнгер Ая Шалқардың суретін әртүрлі стилде бейнелеп, алып коллаж жасаған. Лаура осы туындысы үшін рекордтар кітабына өтінішті өткен жылы берген екен. Жақында ғана Гиннестің рекордтар кітабы өкілдерінен өтінішті қабылдағаны туралы хабар алыпты. Лаура Байшоқанованың жасы қазір 27-де, оның сурет салу қабілеті бала күннен емес 1.5 жыл бұрын күтпеген жағдайда ашылыпты. Өткен жылдың тамыз айында жол апатына түскен Лаура басынан қатты соққы алып ауруханаға түсіпті. Абырой болып бір өлімнен аман қалған қыз осы оқиғадан соң өзінің суретшілік қырын байқай бастаған. Рисовать начала буквально 8 месяцев назад. Мен жалпы портрет салғанды қатты ұнатамын. Қазір көбіне портрет салып жүрмін. Бұл жанрды басты ерекшелігі суретте адамның бет бейнесімен қатар мінез құлқы мен көңіл күйін айнытпай көрсете білуін керек. Бұл жанр сонысымен қиын. Осыдан бірнеше ай бұрын Лаура Arts Help KZ деп аталатын қайырымдылық жобасын қолға алған. Жобаның мақсаты қазақстандық сәнгер Ая Шалқардың портреттерінен құралған әлемдегі ең үлкен коллаж жасап рекордтар кітабына кіру болған. Бұл жоба басталған бойда Лаураға әлемнің 9 елінің, Қазақстанның 24 қаласының суретшілері қолдау білдірген. Қазірдің өзінде олар 150-ден аса портрет жиналған, ал коллаждың биіктігі әзірге 100 метрге жуықтаған.
начал отправлять работы. Маған рекордтар кітабынан хабар келген соң мен суреттерді оларға жібере бастадым. Сонда яқы түсірген видео материалдарымыз бар. Олар қазір не сұрайды, соның бәрін жіберіп жатырмыз. Мамандар барлық суреттерді көріп, рекордтық межеге сай екендігін анықтайтын болады. Егер де аталмыш коллаж Гиннестің рекордтар кітабына енетін болса, автор үлкен көлемдегі көрме ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Айтуынша түскен барлық қаржы Аружан Сайынның мейірімділік қорына аударылмақшы. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қайрат ат және ұлттық спорт мектебінде ашамай дәстүрі көрсетілді. Қазақтың салтында ер бала енді жүріп атқа отыра алатындай азамат болды деп атқа мінгізеді. Ал қыз балада жан жағын танып, ес тоқтатқанда сырға тағатын болған. Халқымызда бұл салтты ашамай деп атайды. Ұлттық спорт мектебі бұл шараны игі дәстүрді халыққа насихаттау мақсатында ұйымдастырған. Ер бала есім біле бастағанда ата соған бәсіре таятайды. Енді осы балдырғанның буыны бекіп, атқа отыра алатындай деңгейге жеткенде ашамайға отырғызады. Ашамай дәстүрін Әлібек Ағыбаев орындады. Әлібек 4 жаста. Отбасында өзінен үлкен екі әпкесі бар. Үйдің кенжесін Ағыбаевтар отбасы ашамайға мінгізді. Ашамайдың қазақтың ежелден келе жатқан салт дәстүрі. Осында енді міне қазақтарға бізге енді қайтып келе жатыр. Баламыз енді батыр болды деп, жаңа қазақтың дәстүрімен жігіт болды деп. Соған енді барлықтарыңызға рахмет, осындай дәстүрге қатынастырып тұрғаныңызға. Сол алда келе жатқан Наурыз мерекелеріңізбен бәрімізді құттықтаймыз. Атжалын тартып жігіт болып жатып, сол айтылған баталар қалып болып, баламыз батыр болсын, батыл болсын дейміз. Жас балаға арналған ер тоқымды ашамай деп атайды. Ашамай балдырғанның атқа отыруына ыңғайланып, арнайы жасалады. Бала әбден атқа мініп үйренген соң, бір аптаның шамасында ашамайдың орнына ер тоқым ерттеледі. Ашамайға мінген балаға әйелдер шашу шашып, үлкендер бата береді. Осынау дәстүр Әлібек ашамайға мінгенде де орындалды. Еті қылым жерденер, айдын шалқар көлденер. Жол жоқ жерде жол бас, жолсыз жерде жол басты. Жаугершілік заманда қол басты. Атты жетектеген жігіт көрші қолаң ауылды аралап шығатын болған. Үлкен азамат болсын деген ырыммен көпшілік ол балаға түрлі заттар сыйлайды. Ашамайға мінген бала сол күннен бастап өзіне арналған тай немесе атын өзі күтіп бағуы тиіс. Сонда болашақ ұрпақты жас кезінен еңбекқорлыққа, батылдық пен ептілікке тәрбиелеу басты мақсат болған. Ер бала көшкен аяққа тұрып жүре бастағанда әкесі сонда ашамайды атын соғып отырғызады. Отырғызады да сол кезден бері сол бала атқа отырып, атпен жүріп, сол жігіт болу, жол бастамасы болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ашамай дәстүрін қыз балаға да жасайды. Онда қыз бала айналасын танып білгенде қуыршақ ойнап әуестенеді. Қызылды жасылды дүниеге қызығады. Осы кезде қыз балаға да сырға салады. Бұл дәстүрді де Қайрат ат және ұлттық спорт мектебі атқарды. Шара аясында өзге ұлт өкілдері де қазақ дәстүрін түсінсін деген ниетпен бұл салтты орыс қызы орындады. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кел түрле, мейірлі Наурыз. Осындай атаумен қаламызда қайырымдылық кеші өтті. Бастамаға мұрындық болған Октябрь аудандық мүгедектерге үйде әлеуметтік қызмет көрсету бөлімі. Келген қонақтардың құрметіне дастархан жайылып, мерекелік шара ұйымдастырылды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қайырымдылық кешіне мүмкіндігі шектеулі 24 адам шақырылған. Солардың бірі Татьяна Безрукова. 58 жастағы қарияның айтуынша осыған дейін оларға ешкім көңіл бөлмеген, мерекелік кештерге де шақырмаған. Бірақ қазір барлығы өзгерген. Бүгінде мүмкіндігі шектеулі жандарға ерекше көңіл бөлініп, жақсы көмек көрсетіліп тұрады екен. Әлеуметтік көмек көрсету орталығының мамандарына ерекше алғысымды жеткізгім келеді. Себебі әрбір мереке сайын бізге осындай мерекелік кештер ұйымдастырады, жақсы көңіл күй сыйлайды. Барлықтарыңызды келе жатқан Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Қазіргі уақытта Октябрь аудандық үйде әлеуметтік көмек беру бөлімі мүмкіндігі шектеулі 80 жанға қызмет көрсетеді. Мамандар жүйке жүйесінде ауытқуы бар адамдарға көңілдерін көтеру үшін ай сайын түрлі шаралар ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Осы дәстүрді жақсы ұстанған мамандар бүгінгі шарада да қонақтарға ерекше көңіл күй сыйлау мақсатында қаламыздың өнерпаздарын да шақырған екен. Бұл шара жылда өткізетін шара. Осы жыл бойғы мерекелердің барлығында біз өзімізден қызмет алатын, сонымен қатар Октябрь ауданының тұрғындарына шама шарқынша келгенше, қолымыздан келгенше көмек жасаймыз. Оның ішінде жаңағы көп балалы аналар бар, аз қамтылған отбасылар.
Қайырымдылық астан бөлек әлеуметтік қызмет көрсету орталығы биылғы жылы мүгедек жандарға арнап 17 көмек көрсету акциясын өткізген. Мамандардың айтуынша мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған аталмыш шаралар алдағы уақытта да жалғасады. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Есірткіге жол жоқ. Осындай атаумен Кеншілер шаһарында сурет пен эссе байқауы өтті. Шараға облыс бойынша 77 эссе мен 104 сурет жіберілді. Мектеп оқушылары есірткісіз әлем жасауға атсалысуда. 11-ші сынып оқушысы Сағынбекова Диана байқауға есірткісіз әлем атты шығармасын жолдаған. Үміткер тек саламатты өмір салтын қолдай деген. Диананың ойынша бүгінгі күні ғаламды жалмаған бұл үндетпен күресте жастарда аянып қалмауы керек. Өзінің шығармасында есірткінің залалын неге әкеп соқтыратынын ашып баяндап, қатерлі әдеттен арылудың жолдарын көрсеткен. Менің жіберген эссем біз нашақорлыққа қарсымыз. Бұл эсседе біз бүтіндей бір қазақ елінің болашағы үшін жаңағы өз үлесімізді қосуымыз керек. Қазақ жастарының жаман жолдан жаман жолға түспей, тек жақсы жолда жүруі үшін біз жаңағы атсалысуға тырыстық. Байқау қаңтар айынан бастау алып, Наурыз мейрамы қарсаңында қорытындыланды. Аталмыш сайыс екі бағыт бойынша өтті. Алғашқысы 12 мен 16 жас аралығындағы мектеп оқушыларының арасында сурет көрмесі, екіншісі 13 пен 17 жас аралығындағы жасөспірімдердің эссе байқауы болды. Бұл көрменің басты мақсаты жастар арасында есірткінің зияндылығын түсіндіріп, өскелең ұрпаққа саламатты өмір салтын насихаттау. Деңгейінде келіп, ол 77-нің ішінде 18 бала марапатқа ие болды. Ал енді сурет байқауы бойынша жалпы 104 жұмыс келіп түсті де бізге, оның ішінен 16 баланың жұмысы, міне байқаудың жеңімпазы марапатталып жатыр. Енді бұл жұмыстардың барлығы балалардың жоғарғы деңгейдегі нашақорлықтың не екендігі жайлыға түсінетіндігін алдын алу шаралары бойынша біз жылда енді ішкі істер департаментімен бірге отырып онлайн түрде жиылыс өткіземіз. Жалпы аталмыш байқауға 180-ге жуық жұмыс келіп түскен екен. Мерекелік шара барысында қатысушылардан оза шыққан үздік үштік марапатталды. Ал жүлделі орындарға ілінбеген қатысушылар да құралақанға айтпады. Оларға алғыс хаттар мен естелік сыйлықтар берілді. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызда әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Сарыарқа жігіттері ширек финалдағы үшінші кездесулерінде жеңіліске ұшырады. Қорған қаласында Зауралия командасымен тартысқа түскен жерлестеріміз 3-1 есебімен ұтылып қалды. Жалпы ширек финалдағы есеп 2-1, қорғандықтардың пайдасына шешілді. Ойынды қарқынды бастаған қос команда алғашқы кезеңде есеп көрсеткішін өзгерте алмады. Ал екінші 20 минуттықта айдын иелері Кеншілер командасынан айласын асырып есеп ашты. Осы соғылған шайбаны жауапсыз қалдырмаған арқа жігіттері таблодағы көрсеткішті теңестірді. Тағы бірнеше мәрте қарсыластарының қақпасына шабуыл жасап көрген жерлестеріміз есеп көрсеткішін бұдан әрі арттыра алмады. Үшінші кезеңде ұтымды шабуыл ұйымдастырған қорғандық жігіттер екінші мәрте сарыарқа қақпасын бағындырды. Есеп 2-1. Кездесу аяқталар сәтте айдын иелері жерлестерімізді үшінші мәрте қапы қалдырды. Таблодағы көрсеткіш 3-1 жетті. Осы кездесу Зауралия ұжымының пайдасына шешілді. Тамаша кездесу болды. Қарсыластарымыз жақсы ойын өрнегін көрсете білді. Бүгінгі додада олар қорғаныста жақсы ойнады. Әрине, мұнымен ештеңе біткен жоқ. Әлі алда ойындар бар. Біз әлі де жақсы нәтижеге қол жеткіземіз. Әріптесім айтып өткенде тартысты кездесу болды. Бүгінгі кездесу үшін команда ойыншыларына алғыс білдіремін. Енді біз келесі ойынға дайындаламыз. Қос мықты арасындағы 4-ші кездесу 17 наурыз күні Курган қаласында өтеді. Естеріңізге сала кетейік, қос мықтының үздігі 4 жеңіске алғаш болып қол жеткізген атанады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен басты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісіктеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.